Кайырлуу күн достар, сиздермен бирге Аршат. Бүгүн сиздермен ушундай лагман камырын суусатын боламыз. Менен бирге болуңуздар. Бизге эң биринчи суу керек. Шамамен 320-350 грамм сууга бир аз туз салабыз. Содан кийин унубузду салып, катты кылып камыр илейтин болабыз. Лагманга камырыбыз катты болуу керек. Себеби сууга кайнаткан кезде эзилип кетүү мүмкүн. Жакшылап осулай баардык унубузду салып, булгастырып, камыр илеп алабыз. Эскертетін жагдай, суумуз салкын болуу керек. Көрүп тургандарыңыздай осулай бир жарты саатка камырыбызды коюп коебуз. Жарты сааттан кийин кайтадан алып, камырыбызды ийин кандырып, кайтадан бир 10 мүнөткө кайтадан боктуруп коебуз. Судан кийин камырыбызды алып, ысып алабыз. Шамамен 1 сантиметрдей болуу керек калындыгы. Осулай жакшылап туруп ысып алабыз. Калындыгы осундай видеодагыдай болуу керек. Содан кийин үстүнө суюк майымызды жакшылап жагып алабыз баардык жерине. Содан кийин 1 сантиметрлик бөлүктерге бөлүп алабыз. Лагман камырын сиздерге алдын ала жасап, морозильникке сактап коюуга кеңеш берем. Себеби лагман жасайтын кезде алып жасай алууга ыңгайлуу. Осулай бөлүктерге бөлүп болгондон кийин ар бир бөлүгүн дөңгөлөтүп, ыңгайлуу өзүбүзгө созуу үчүн, ыңгайлуу болуу үчүн осулай дөңгөлөтүп дайындап алабыз. Видеодо көрүп тургандарыңыздай ар бир бөлүгүн осулай ыдыска дөңгөлөтүп салып отурабыз. Себеби алып экинчи рет созгон кезде ыңгайлуу болуу үчүн. Лагманды созуп жатканыбызда арасында созуп койгон бөлүктердин үстүнө суюк майымызды жагып отурган дурус. Бирок катты көп жагуунун кажети жок, себеби созгон кезде колуңуздан жылжып, созулуу унча болмайды. Сондуктан шемишки майды аздап жаккан дурус.
мінекей барлық бөліктерін созып алдық. Енді екінші қайтара лагманды бір ұшын сол қолымызда ұстап, ал оң қолымызбен тақтайға лагманды дөңгелетіп созамыз. Дәл осылай видеода көріп тұрғандарыңыздай жасаңыздар. Видеода көріп тұрғандарыңыздай бірінші созылған лагманды екінші қайтара осылай қайтадан созып шығамыз. Енді лагманды созған әрбір бөлігін қолымызға алып, жіп сияқты аламыз да екі жағынан, сосын тақтайға ұрамыз. Сол кезде лагман одан сайын қатты созылатын болады. Мінекей алып тақтайға ұрған кезде өзінің формасын ұстайды. Егер де дәл қазір лагман жасайтын болсаңыз, ең бірінші суды қайнатып қоясыз. Содан кейін оған лагманның бір бөлігін салып, 8-10 минутқа лагманды қайнатып аласыз. Сүзгіден өткізіп, мұздай суға жуып, ол кезде уже лагманды қолдана беруіңізге болады. Ал егер де лагман қамырын сақтап қоятын болсаңыз, ысы суға 3-4 минутқа қайнатып аласыз. Оны мұздай суға шайып, содан кейін сұйық майды құйып, араластырып, пакеттерге салып, морозилникке салып тастайсыз. Содан кейін лагман жасайтын кезде оны алып, қайтадан 3-4 минутқа қайнатып аласыз да, лагман қамырын қолдана бересіз. Егер де ұнаса сіздерге менің каналыма тіркеліп, лайк басып, әртүрлі комментарий жазып кетулеріңізге болады. Менімен бірге соңына дейін болғандарыңызға көп рахмет.